Не, мынау мына зоопарктың наоборот жағы. Мен Зоопарк. Мороженое, кириешки алдық. Зоопарктен шықтық. Папа не, мен папаны көріп тұрмын не. Папа қазір машинада су әкеледі, чапка әкеледі. Ана Күшті. жерде арқын жақта қалды. Ана доп ақын алып тастақ. Атын жаттық. Әлихан ұйықтап жатыр. Ала бер. Ұстайды, мына жаққа қоямыз. Так. Мынаға отырып, папаны тосайық. Мына жақта Мұнда білесің ба? әртүрлі халықтың үйлері бар. Ары қарай кірсең. Ана бәріміз барып едік қой. Алина, Маконанна, сен, мен. Қайда? Осы жерге келдік қой. А, келдік, иә. Иә, сол кезде ана үйге, үйдің ішіне кіріп көрдік қой. Сол кезде бір апай Алинаға айтып еді қой: «Мына жерге сені қамап тастаймын», — деп айтып еді қой. Білесің бе? Сөйтіп пе? Иә. А, не помню. Жүр, отырайық.